Біз Қазақстан тәуелсіздігінің құрдасымыз атты бейнеролик байқауының қорытындысы шықты. Тәуелсіздік күні қарсаңында ұйымдастырылған шараға 9 мен 30 қараша аралығында өтініштер қабылданған. Қалалық деңгейде жарияланған конкурсқа 30-дан аса үміткер қатысыпты. Байқау шарты бойынша 29 жастағы тәуелсіздік құрдастары осы күнге дейін жеткен жетістігі жайлы бейнероликтер түсірген. Жастар арасында жарияланған байқау сан саланың мамандарын қамтыған. 10 желтоқсан күні аталған бәйгенің қорытындысы шығарылды. Нәтижесінде 3 үміткер жеңімпаз атанды. Байқау туралы мен әлеуметтік желілердегі жарнамадан көрдім. Менің жасым 29-да, әрі мен тәуелсіздік құрдасымын. Содан неге қатысып көрмеске деген ой туды. Өзім мектепте жұмыс істеймін. Бейнероликте өзімнің осы сала бойынша жеткен жетістігім туралы. Мұны мен тоқтай қалмайтыным жайлы айттым. Менің видеороликімнің міндеті, мақсаты ол осы туғаннан бастап, және де елімнің тәуелсіздік алған күннен бастап, сонымен бірге қалай дамығаным менің. Қандай деген өзім еліме, халқыма, қоғамға деген үлесін қосқан туралы сондай бір мәліметтер айтылды. Ол қазіргі таңда менің жұмыс орным, менің жеткен көп деген мақсаттарым, отбасым деген сақты солар туралы мен енді мемлекетпен бірге жарысып отырып бірге енді қалай үлес қосқанымның бірі деп санай. Барлық байқау жеңімпаздарына дипломмен ақшалай сыйлықтар табыс етілді. Гауһар Муса, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат.